Алибек Абдраимов пен Жусубах Шора 60 жас мерей толарын кеш беріп түркіретіп атап өтті. Сонау 1995 жылы іргетасы қаланған Шаншар Әзілсіқақ театры осы күнге дейін ел арасында танымалдылығын жоғалтпай жатқан бірден бір ұжым. Қалжыңдары халққа жақын, үйіңіздегі мәселені біздің сахнадан көресіз, дейді Алибек Абдраимов. Бірақ сыр бар, қазақи қалжың, қазақи күлкіні айту, әңгімесін айту. Ол шеберлікке байланысты қазақ тілін жақсы меңгергендерге байланысты. Ағаларын құттықтап, еліміздің бірнеше ірі театрлары, әншілер мен әртістері де шарада төбе көрсетті. Атап айтқанда Алдараспан, Шымкент Шоу, Жұбаныш Жексен, Заттыбек Көпбосынов бар. Бір ауызы сөзімізді тастамай, концертімізді қолдап, бәрі жиналып қалды, дейді театр директоры. Осы сахнаны сағынған әртістер көп қой, әншілер көп. Бәрі де сол айта қалбек, дере бірінен кейін бірі неге құттықтамасқа деп. Сөйтіп байтыр. Кеш жүргізушісі Жанатбек Байтеков халықты, халық оларды сағынғанын айтады. Карантиннен кейінгі алғашқы ауқымды концерт қой. Қатты шабыттандым, бұндай дәрежеге жету жүкен мен уәкеңнің арқасы, дейді ол. Көрерменнің қол соғу қошеметі, ел сағынған, өздерінің жақсы көретін әртістерінің жаңағы 60+60-ға келіп отыр. Сыры бұлардың ауызы біршілігінде деп ойлаймын. Әріптесінің пікіріне концертте әдеттегідей қойылым қоймай ән айтқан Әбунәсір Серіков те қосылатынын жеткізді. Шаншардың феномені олардың ел естігісі келетін әзілдерді ойнауында, дейді. Өнерін сүйеді өздерін. Өнерін сүйген адам, өзін жұмысын сүйген адам, ол еш уақытта шаршамайды. Екі ағамды Алла тағала қосқан. Біреуін қол тимей жатса, жүкең сол жерде. Жүкең қол тиме жас театрда уәке. Алдараспан Шаншардың ізін басып келе жатқан баласы, деп әңгімесін бастаған Нұржан Төлендиев ұстаздарын мерекелерімен құттықтады. Қалайберді Тука 90-ға өзінің жеке концертін жоспарлап отыр екен. Уәлібек көкеміз, Чесіп ұстазымыз 60-қа келіп жатыр. Екеуін қоссаң 120. Ұстаздарымыз аман болсын, дендері сау болсын. Шаншардың 60 қосу 60 әзіл ән кешінде Төреғали Төрәлі, Ғазизхан Шекербеков, Мейрамбек Беспаев, Розалғожа сынды танымалдар да төбе көрсетті.